12 жасқа толған балаларға арналған. Отбасы береке мен бірліктің бастауы. Отбасы адам баласының жеткен ең үлкен жетістігі. Мерейлі отбасы хабарының бүгінгі шығарылымында бөлек шаңырағындағы шаттық пен бақыттың құпиясын білеміз. Бүтін бір әулеттің татулығы мен бірлігінің ұйтқысы болып отырған 82 жастағы Мәриза Қаласованың қилы тағдыры ұрпақтарына өнеге. Балалық шағы сұрапыл соғыспен тұспа-тұс келген Мәриза әжей әкесі соғысқа аттанғанда небәрі 1,5 жаста болған. Әкесі Әбдуәли сол кеткеннен оралмады. Десе де әжесі мен анасы бала Мәризаға жетімдіктің дәмін таттырмады. Анам жұмыс деген жоқ, үй шаруасы менен, мал менен айналысты. 5 түйіміз болды. Шөп дайындады, келдек берді. Біз ешқандай таршылық көрген жоқпыз. Анам сондай тазайын, еңбекқор адам болды. Бірақ әкем соғыстан келмеді. 46 жылы осы 46 жылы апрель айында ма қызыл кітапқа енді әкем Шағанбаев Әбдуәли Сталинград майданында безвестік пропал деген. Соны менен әкесіз өстім. Бірақ анам менің жаңағы атам әкесіз екенді көрсеткен жоқ. Мәриза әжейдің ғибратқа толы ғұмыры білім саласымен тығыз байланысты. 40 жылдан астам уақыт білім беру саласында еңбек етті. Отбасында қызметінде қатар алып жүрді. Жары Бөлек Қаласовпен 57 жыл отасып, 5 бала дүниеге келді. Өмірдің қуанышын да, ауыртпалығын да бірге еңсерген жары бүгінде қасында болмаса да, ұл-қыздары, немере шөберелері жанына медет. Балам балым, немерем жаным дейтін кейуана отбасылық бақытының сырымен бөлісті. Отбасы еш нәрсе жетпейді ол. Отбасының ішінде қанша адам бар, сол адамның бәрі бір ауыздан сөз шығару керек, бір жеңнен қол шығару керек. Бір-біріне бағыну керек. Көкірек көтермеу керек. Отбасылық құндылықтарды бойға жиып, ата-ананың ақылын санаға құйып өскен ұрпақ өмірлік жолда қателеспейді. Мәриза әжей марқұм жары Бөлек екеуінің құрған шаңырағындағы басты ұстаным ұл-қыздарына сапалы білім, саналы тәрбие беру еді. Бүгінде ұл-қыздары әкесінің тәлімі мен анасының ақ тілегінің арқасында өмірде өз орындарын тауып, бақыт пен шаттықта күн кешуде. Үйдің кенже баласымын, ата-анаммен бірге 40 жылдың үстінде қастарында әкеден шанағы атамыздан әжелерімізден анамыздан көрген тәрбиемізді осы балдарымызға сіңдіріп отырдық. Біріншіден әке мен баланың ана мен қыздың арасындағы үлкен сенім қарым-қатынас сыйластық жас кезінен жаңа тәрбиені дұрыс берсе соның бәрі сіңсе ойына нағыз құндылық болады соның отбасында береке болады бірлік болады, татулық болады. Халқымызда қара шаңырақ қастерлі ұғым саналады. Салтымызда сол қара шаңырақтың иесі саналатын, кенже балаға артылатын жауапкершіліктің жүгі ерекше. Бөлек әулетінің аманатын арқалаған кенже баласы Сырым мен келіні Баянның құрған шағын мемлекеті адалдықтың ақ отауы іспеттес. Арқашанда сол жаңа бір-бірімізге берген мотивацияның арқасында өстіп қазір осындай отбасы болып отырып қой, енді балдарымыз оқып отыр. Отбасының құндылықтарын біздер өте биік жаңағы қабылдаймыз, себебі енді менің әкем мен анам біздерге жақсы тәрбие берді деп айта аламын. Тәрбиенің де қазір өзіміз балдарымыз тәрбиелеп отырып, бірнеше бағыты бар ғой, бірақ үлкенді сыйлау, еңбекқорлық, осы адами қасиет. Әкем де анам да айтатын, өтірік айтпаңдар сосын. Өтірік айтқанның ол ар жағы бәрібір бір тұтам деп айтады. Адами қасиет ол сен қанша адамды жек көрсең де оған жамандық жасаушы болма деп. Қазіргі біз таңда балдарымызды да соған баулаймыз. Өтірік айтпау адами қасиет ең бірінші сосын жаңағы
еңбекқорлық. Бөлек әулетінің аяулы келіні Баян Ғазиз қызы қара шаңырақтың берекесін келтіріп қана қоймай, ғылым жолында өзін жан-жақты дамытып жүрген белсенді жан. Әкесі Ғазиз бен анасы Қазипаның берген тәлім-тәрбиесі кейіпкеріміздің өмір жолында азық болып келеді. Мұнайшы болуды армандаған бала Баян колледж тәмамдаған соң алдымен әкесінің тілегін орындап, ауыл шаруашылығы саласында совхоз бригадирінен агроном қызметіне дейін еңбек етеді. Десе де, бала арманы ешқашан сөнген емес. Әпкем Алматова Ғазиза Ғазизовна Ақтөбе газетін алып келіп, сонда темір мұнай компаниясының мұнайшыларды қабылдайтын және құжаттарды қабылдау кезінде тек қана үздік баға болу керек деген талабы бар екен. Ақбаян, осы сен мұнайшы болам деп армандайтын едің ғой, мынау осындай мүмкіндік, қарап көрші деп. Қарасам, бестікпен болу керек міндетті түрде. Соны қабылдау комиссиясына барып едім, ағай қарсы алып, ой, мынандай кілең бестікпен оқитын баланы біз қабылдаймыз деп, содан кішкене маған мотивация берді. Кешенді тестілеуден өттік, содан кейін жаңағы әңгімелесуден өттік. Әңгімелесуді француздар өткізді. Сонда маған сұрақ қойды әлі есімде, сіз ауыл шаруашылығының маманы екенсіз, қайдан енді мұнайшы мамандығын таңдап тұрсыз, мұны қалай түсіндіресіз деп. Енді алдыма қойылған кесебін шығарып бердім, көптеген сұрақтарға жауап бердім. Білмеймін қайдан келген, аяқ астынан жауап бердім. Жердің үстіндегі байлықтың көрдім, екі жыл қызмет еттім, енді жердің астында қандай байлық бар екен, соны көргім келеді деп жауап бердім. Содан жаңа француз мерсімен өзімді мәз, әйтеуір өткенімді байқадым, барып қарасам ең бірінші болып тұр екен. Менің ең бақытты ата-анамның алдындағы борышымды толықтай ақтайтын өмір болашағына үмітті жандырған уақыт сол уақыт болды. Содан Қазақ ұлттық техникалық университеті Қаныштатбаев атындағы сол бірінші курс студенті болып қабылданды. Үшінші курсқа келгенде ғылыммен айналыса бастадым. Ғылыммен кәдімгідей айтуға болады, менің ұстаздарым, профессорлық оқытушылық құрам Мұсанов, Әлкен Мұсановичтен бастап, Қарағұлов ағайым, Нұрбекова Күнсая Сарсетаевна, Ғұмаров, Мансур Ғұмарович ағайларым маған осы Қазақстанның 100 жыл мұнайының толуына байланысты жаңағы жоба ұсынды. Осы жобаны осы Баян сен алып шығасың, біздің үздік мақтанышымызсың, жаңағы жобаға мықтап дайындал деп. Содан 6 ай көлемінде жақсылап дайындалдым. Сол жобамды қорғау кезінде инженер академиясының президенті Бақытжан Жұмағұловтың өзі келіп төрағалық етті. Сол конференцияда мен гран-приді ұтып алдым. Сонда инженерлер академиясының кәдімгі газетіне шыққан кезде соңында жазған екен мен туралы, соның ішінде қолданбалы ғылыми зерттеу е жататындай жоба деп. Сол кезде мен ғылыммен айналысу керек екен, ғылыммен айналысу керек кезінде зерттеу жұмыстарын жүргізу керек екен. Сосын қандай да бір зерттеу кезінде идея туады, ғылым деген сол екен деп өзімді ұғындым. Әкемнің тілегін орындаған соң ғылым жолында жетістікке жеттім дейтін кейіпкеріміз бүгінде Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетіндегі техникалық факультеттің мұнай-газ ісі кафедрасының меңгерушісі, техника ғылымдарының кандидаты, доцент. Қазақ ғылымының өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып жүрген Баян Ғазиз қызы, жеткен жетістігімнің барлығы сөзсіз отбасымның қолдауының арқасында дейді. Кез келген әйел адамы ғылыммен айналысуға қорқып болу керек. Бәрінен бұрын оның ниеті болу керек, қызығушылығы болу керек. Абай атам айтқандай, ғылым таппай мақтанба. Біз әрбір төсбелгіні алғаннан кейін, әрбір алғысты алғаннан кейін осы Абай атамыздың сөзін айтып отырамыз. Ал енді қазіргі таңда алып жүру енді қиын, бірақ та соның барлығын үлгеруге болады. Үлгеруге болады,
ол үшін сіздің отбасыңыз сізді қолдап отыру керек. Егер отбасыңыз қолдап отыратын болса, үйдегі осы әулетіңнің анасы соның ішінде қолдап отырса, бұл жолды алып отыруға болады. Тағы бір менің айтатыным, мен негізінен атамды қатты жақсы көрдім. Осы әулеттегі келгендегі қабылдап алған атам оқыған, көзі ашық, өзі инженер, білікті маман болды. Сосын жаңа көмене көп мені былай қарасаң қолдап жүрді. Қылымда да менің жолым болды. Атам көмектесіп отырды. Көп деген есеп-қисаптар болады, шешілмей жатырған сұрақтар болады. Атама тікелей қоятынмын, және атам оны шешіп беретін. Баян келгенде бұл үйде өзімнің шешем бар. 90-нан асқан өзім бар, жолдасым бар. Сосын жаңағы қалған балдардың барлығы үй болып кетті. Екі кемпір бар, шалы бар деп баян қорыққан жоқ. Бірден кірісіп кетті. Өзінің адалдығы, өзінің кішіпейілдігі, еңбек қорлығы бірден көрініп тұр. Біз тату болдық. Сенікі, менікі деген жоқпыз. Жақсы өмір сүрдік. Мұнай саласында көп шәкірттері бар ғой енді. Осы Жұбанов университеті, Байышев болды, Казанту көп университеттерде істеді ғой енді бітіргеннен бері. Сол енді бірге шаңырақ құрғаннан кейін ол кезде тек жай аға оқытушы болды жаңағы. Содан жаңағы мына кандидатскийін қорғады Алматыға. Ол уже біздің отбасымен бірге ол мен жаңағы түсінгесін, түсінікпен қарағасын, қолын қақпағасын осындай дәрежеге жетіп отыр. Отбасының бірлігі мен берекесін сақтау, үйдегі мамыражай жарасымдылықты қалыптастыру ене мен келіннің міндеті. Жақсы ене отбасының ұйтқысы болса, жақсы келін отбасының олжасы, шаңырақтың шаттығын еселейтін аяулы жан. Абай атамыз айтқан, адамның адамгершілігі, адамгершілік, адамның бойындағы адамгершілік, қай уақытта ұялайды, ақыл, ғылым, жақсы ана, жақсы ата, жақсы орта, жақсы құрбы, және жақсы ұстаздан дейді. Міне менің баяныма осы кілең жақсы ортаға тап болған. Енді мұнда келгенде де өзімді ме өзім мақтағаным емес, жақсы ортаға тап болды деп есептеймін. Біз бәріміз құшақ жайып қарсалдық. Баян ол кезде келгенде мынандай ғана 29 жасында мынандай ғана құттай ғана қыз еді. Шүкір Аллаға. Ғылымды қуды, білімді қуды, соның есесін Алла қайтарды. Табиғатты аялау, бар әсемдігі мен кереметін ұрпаққа аманаттау азаматтық борышымыз дейді хабарымыздың бүгінгі кейіпкерлері. Сырым Бөлекұлы ауыл шаруашылығы және орман шаруашылығы саласының білікті маманы. Еліміздегі қызыл кітапқа енген жан-жануарларды қорғау жолында үздіксіз еңбек етіп келеді. Ал жары Баян Ғазизқызының ғылым жолындағы басты мақсаты қазақ ғылымын жаңа деңгейге көтеру, еліміздегі экологиялық мәселелердің оң шешімін табу. Мысалға төгілген мұнай, өздеріңіз білесіздер, экологиялық мәселелерді енді шарықтатады ғой. Соған байланысты табиғи жолмен табылған сорбенттер жаңағы мұнайдың қалдығын жұтып алады өзінің бойына. Ал егер енді оны жаңағы топырақ қылып қолданатын болсаңыз, әрі қарай сорбенттің түрлерін қара топырақпен қоса отырып, оны ауыл шаруашылығында кәдімгі өзіміздің егіншілікте қолдануға болады. Қара бидай егу арқылы. Қара бидай дегеніміз оның сабағы тұрғанмен органика. Бұл тыңайтқыш болып саналады. Солай қызығушылықпен кете береді. Мейлінше әйел адам тек қана бір жолын емес, бірнеше тармағын таңдайды да, сол идеяларды асыра алатын да сияқты. Біз өзіміз сол бала кезімізде ауылда қой бағып, табиғатта жүрген адамбыз ғой. Негізі енді сол табиғатты сүйгендіктен болар ма? Әлі өзің енді былай қарасаңыз, ауылда өскен азамат өзі бір басқаша болады. Бір жағына қарай ыңғайласады өзі. Енді табиғатқа келсек, табиғат деген ол мынау қазіргі кезде мына көктем айында мысалға сыртқа шығамыз, біздерде командировка болады. Сол кездерде даланың
ауасы бөлек болады қалаға қарағанда. Сондай бір мына өзің ашылып демалысың бөлек болады мысалға адам баласына. Сол табиғат сүйіп өскен кісі. Анамнан, әкемнен алған жақсы қасиеттер берілді. Аллаға шүкір, отбасым бар, балдарым өсіп жатыр. Оған біздің денсаулығымыз болып, тек жеткізіп тұрсақ болды. Енді тіл, ағылшын тілін меңгеру. Қазіргі таңда ағылшын тілін не жаңағы белсенді түрде қатысып жүрмін. Енді өзімнің білімімді болашақ бағдарламасымен шыңдағым келеді. Қазіргі таңда соған барлық құжаттарымды өткізіп қойып, енді нәтижесін күтіп отырмын. Егер де жолым түсіп, шетелден тағы да тағылымдамадан өтіп келсем, сол қазіргі ең бірінші алдағы оқу процесінде де, ғылымда да алда келе жатырған Америка елінің тәжірибесі мені қызықтырады. Соны келіп, еліме келіп қолданғым келеді. Көбіне көп елу ел жасыл энергетикаға көшті. Енді біздің елде де мына мұнайды, газды біздер өндірумен айналсамыз, өндіре отырып кәдімгідей жасыл елді энергетиканы көтеру мәселесі алдымызда тұр. Әлі де ол біздің елде ақсаңдайды. Соны дамытқым келеді. Жеттік кәдімгі баладан бастап еңкейген қарияға дейін осы экологиялық мәселелерді бірге шешуге атсалысса, сондай мәдениет қалыптасса деген арманым бар. Балдарымыз бізден жақсы болса екен дейміз. Сол арманымыз, өздерінің орындарын тапса екен дейміз. Өздерінің жаңағы өмірлік серіктері дұрыс болса екен дейміз болды. Өнегелі отбасы елдің тұтқасы, айналасына үлгі, өзгеге өмірмен өнеге бөлек әулетіндегі шаттық пен бақ құттың құпиясы осындай болды. Қымбатты көрермен, осымен бағдарламамыз тәмам. Аман сау болыңыздар.